60 жасты алқымдаған ақын өткенге бір көз жүгіртіп, сүрінген әрбір сәт ол үшін сабақ болғанын айтады. Шығыстағы Сауыр Сайхан тауынан түлеп ұшқан өлең сөздің хас шеберін жастардың кітап оқуға деген ықыласының жоқтығы қынжылтатын көрінеді. Өлеңге бүйрегі бұрып тұрса екен деп тілейді. Қазақ тілін мен оғындағы дүниежүзілік тілдердің қатарына көргім келеді. Біздің тіліміздің ұлы тілге, ұлтымыздың ұлы ұлтқа халқымыздың ұлы халыққа айналғанын көргіміз келеді. Біз көрмесек, біздің балаларымыз көрсін. Қара өлеңнің мерейлі мерекесі талай ақын жазушылардың, қоғам қайраткерлерінің басын қосты. Ұйымдастырушылар жылқы жылындағы жүздесу атты кеште жұрттың жүрегіне жылулық сыйлауды көздепті. Мақпал Жүнісова, Алтынбек Оразбаев, Меруерт Түсіпбаева сынды өнер иелері қатысып, ақынның сөзіне жазылған әндерді нақышына келтіріп шырқады. Ұлықбек Есдәулетті асқарлы 60 жасқа толуымен атқамінерлермен бірге туған өлкесінен келген ақын шайырлар құттықтап Бауыржан Момышұлы атындағы намыс орденімен марапаттады. Апталдай азаматтың иығына қос шапан жапты. Туған үйімнің терезесінен Қазақстан даласы көрінеді деп жырлаған шайырдың тырнақалды туындыларынан бастап, танитындардың бірі Асқар Ораз ақын сүйсініп оқыған әр өлеңінен ақын жүрегінің жұмбақ сырына бойлай алмай жүргенін жеткізді. Халқын тарихын жырлау жағынан бұл сол жаңашыл ақындардың бірі. Қазір жастар сол Ұлықбектен үйреніп толықсып жазуды армандайды. Өлеңдерімді өрнектеп болдым дегенім өлгенім дейді Ұлықбек Есдәулет. Сондықтан асау теңіздің толағай толқыны тыңған емес тынбайды да. Биыл қазақ тілінде таңдамалы екі кітабы жарыққа шықпақ. Қайырбек Жәйлібекұлы, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.